Құрметті зиялы қауым, олай болса енді аудан халқының атынан, өздеріңіздің атыңыздан құттықтау лебізін білдіру үшін маған рұқсат етіңіздер. Құрметті зиялы қауым, біз қазақ үшін қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман дегенді аңсаған халықпыз. Міне Алла Тағала сол ниетімізге біздің тілегімізді беріп, сол 1991 жылы қой жылы жыл санауымызда сол қой жылын мінекей тәуелсіздігімізге қол жеткіздік. Сөйтіп өзіміздің барлық ұлт пен ұлыстардың арасындағы өзіміздің санымыздың өзі де сол кезде 40%-ға жеткен жоқ. Иә, бұл осындай кезеңде тәуелсіздігімізді жариялау, жалпы тәуелсіздікке ие болу, оның мұраттарына адалдық таныту үлкен жауапкершілік тұғын. Мінекей осы жауапкершілікті қазақ халқы мойымай көтере білді. Осылайша елдіктің ең басты нышандары мемлекеттік рәміздерімізді бекіттік, қабылдадық, конституциямызбен оны айқындадық. Мінекей осындай кезеңде біздің халқымыздың ішінде, жалпы қазақстандықтардың ішінде барлығы да деп айталық, кәдімгі бөркін қазақша айтқанда аспан қатқандай үлкен бір мәре сәре күйді кештік. Оны мінекей осы бүгінгі жас ұрпақтан басқа осы залда отырған барлық ағаларымыз, менің замандастарым, олардың барлығы да соны басынан кешті. Мінекей осы кезеңде мемлекеттік рәміздерімізді қабылдау, өзіміз 40%-ға да жетпей тұрған сәтте бұл үлкен ерлік деп айтуға болады. Міне осы сәтте қазақтың небір ақындары, жыршы жыраулары, өнер адамдары барлығы өздерінің шығармашылықтарында осы мемлекеттік рәміздерге қабылданып жатқан кезде үлкен бір орын берді. Мінекей сол кезеңде мына маңғыстаулы ақын Оңайгүл Тұржанованың бір өлең жолдары менің есімде қалып қойыпты. Қыран қанат ел болдық бөктерілген, күннен ұшып жаныма от келген, тілеп тілеп жұртына дала жатыр, айырылып қалмаңдар деп көкбөріден дейді. Оңайгүл ақын көкбөріні бекер айтып тұрған жоқ. Бұл жерде тотемдік көкбөрін айтып тұр, тотемдік рухты айтып тұр бізге. Мінекей туымызға, байрағымызға қыранды қондырдық, қанатын жайып күннің шапағының астында, күннің сәулесінің астында мінекей қанатын жайып көкке самғап бара жатыр. Халқымыздың асыл арманын үкілеп ұшып бара жатыр. Иә, бөктеріміз кең, жаңа ағамыз айтқандай Қаратаудың өзі де біздің елтаңбамызда көрініс тауып тұр. Мінекей осындай сәтте енді анау ата бабамыздың ар жағынан келатқан тотемдік үлкен бір біздің түсінігіміз көкбөрінің рухынан айырылып қалмаңдар деп тұр. Мінекей сол көкбөрінің рухы біздің мемлекеттік туымызда да, біздің елтаңбамызда да, әнұранымызда да барлығы да рух болып қамтылып тұр. Міне Оңайгүл ақын екерге айтып тұрған жоқ. Біз шындығында да тәуелсіздігімізден 3 ғасыр бойы азырап қалған халықпыз. Иә, Абылайдың өлер шағында Бұқар жырау барып алдына хан ием, қандай айтар арманыңыз бар деген кезде Абылай хан айтқан екен ғой, менің 3 арманым бар жүзеге асырмай бара жатқан. Оның біріншісі менің халқым жердің малдың төсін емген халық еді, жердің төсін емдіре алмай бара жатырмын. Екіншісі менің кезімде қан көп төгілді, өйткені мен жауымның қанын төкпесем олар біздің қанымызды төгетін еді. Ал үшіншісі елімде тел мен тентек көп болды, соны бірлікке жұмылдыра алмай бара жатырмын деген екен. Мінекей Абылайдың арманы. Ал қазақтың соңғы ханы Кенесары не қылды? Қырғыздың жерінде өлер сәтінде былай деген жыр жолдарын айтты деп аңыз қылып айтады: сарыарқа қошаман болып өскен жерім, ер жетіп кіндігімді кескен жерім, жабылып қалың қазақ ел бола алмай жем болып көрінгенге өшкен жерім дейді. Міне осы Абылайдың арманы мен Кенесарының өкініш зарын біздің тәуелсіздігімізді мінекей Алла Тағала осының бәрін байқап көріп сезіп сондай бір тағда сиеткендей тәуелсіздігіміз келді. Мінекей осыған араға 3.5 ғасыр салып, кеше 70 жылдық кеңестік кезеңді қоссақ 3.5 ғасыр уақыт салып барып біз қайтадан тәуелсіздігімізбен қауыштық. Мінекей 3.5 ғасырда қаншама рухымыздан айырылып қалдық, қаншама ұлыларымыздан айырылдық. Ал енді мінекей осындай кезеңде мен айтар едім, осы Абылайдың арманын да Кенесарының өкініш зарын да барлығын біздің мемлекеттік рәміздерімізге, мемлекеттік нышандарымызға сыйғызған ол өнер адамдары, мінекей тұлғалар, таланттар. Жалпы біздің тәуелсіздікке ие болуымызға да осы біздің шығармашылық иелерінің, таланттардың үлкен рөлі бар. Жандарбек аға туралы жаңа
жақсы-жақсы әңгімелер айтылды. Жандарбек аға келгенге дейін мен бір нәрсені айтқым келеді. Жалпы біз тәуелсіздікке анау 36 жылға дейін біз автономды республика болдық. Ал автономды республика болып тұрған кезеңде одақтық статус алуды армандадық біз. Одақтық статус алуды. 15 республиканың құрамында әлі жоқпыз. Автономия болып жүрміз. Мінекей осы автономиядан одақтас терезесі тең өзге республикалармен республика болуды армандаған халық біз оны ұмытып кетпейік. Мінекей осындай кезеңде 36 жылы Мәскеуде қазақ мәдениеті мен өнерінің 10 күндігі өтті. Міне осы 10 күндікте біздің қазақтың сан ғасырлық мәдениеті мен өнерін, тарихын, оның барлық рухын паш еткен біздің өнер тарландары. Оны біз мойындауымыз керек, ешқашан ұмытпауымыз керек. Анау кімнің темірлік жүргеновтің алдынан министр, мәдениет министрі біздің алдынан кіріп шығып жүрген кезде Қанабек Байсейітов айтқан жоқ па? Темірбектің алдынан Алатауды айырып, Қаратауды қайырып шығады деді деп. Мінекей осындай рухты бергенде осы өнер қазақтың өнері. Егер әлемдік өркениетті өнерді мәдениетті үлкен бір алып көш деп көзімізге елестетін болсақ, сол көштің ішінде біздің қазақтың мәдениеті өнері сән салтанатпен келіп бір өзгеше бір түрмен келіп қосылып жатқанын байқадық. Міне осы өнердің салтанатын Мәскеуде 36 жыл паш еткізді. Міне осы Мәскеудегі өнердің 10 күндігін ұйымдастыруға біздің жерлесіміз Темірлер жүген атсалысып ұйымдастырды мәдениет министрі ретінде, халық комиссары өзі. Ал енді сол кезде сахнаға шығарып біздің даланың кең мәдениетін, біздің даланың шалқарлығын, даланың колоритінің кеңдігін бәрін сахнада безендірген кім еді? Ол біздің Латипа Мамайтбасова. Иә, Қоңырқұлжа Қожықовты білесіздер, Сырдария ауданының Қоғалыкөл деген ауылында туған. Неге соның жұбайы кейін балдардың бәрі талантты болды. Қыз Жібекті түсірді бір баласы, білесіздер, Сұлтан Қожықовты. Құлахмет Қожықов дегенде бір баласы бар, суретші. Мінекей осы біздің азаматтарымыз, осындай біздің жерлестеріміз Мәскеуде біздің ұлттың өнерін паш етті. Міне осындай сән салтанатпен барған өнердің ұлылығын танытқан біздің халқымызға, біздің ұлтымызға одақтастық статусты бермеуге ешқандай шаралар қалған жоқ. Сөйтіп біз өнердің арқасында осындай өзіміздің одақтастық статусымызды алдық. Мінекей бұл дегеніміз үлкен бір жауапкершілік ұлттың алдындағы. Ал енді жаңағы сол Латипа Мамайтбасованың халықтың алдында тәуелсіздігін алуында, тәуелсіздік алғаннан кейін де біздің ядролық қауіпсіздікке шартқа қол қоятын кезде президент кейіннен кім білесіздер ғой жаңағы, сол кезде Билл Клинтон Американың президенті сол осы Қазақстанға келердің алдында баяғы кімнің Латипа Мамайтбасованың, Латипа Қожықова кейінгі фамилиясы, соның арнайы тіккен қамзолы Америкада ұлттық музейде сақтаулы тұр. Американың 32-ші президенті Кеннедиге тапсырған Латипа Қожықова. Мінекей сол тарихын біліп Қазақстан деген қандай ел. Мінекей 32-ші президент Рузвельтке осындай ұлттық өнердің колоритін сыйлаған, осындай үлкен мәдениеті бар ел деп келген. Сол не біздің ядролық қауіпсіздігімізге 4 мемлекет қол қойған кезде сондай ақпаратты алып келіп отыр Билл Клинтон. Мінекей ұлттың өнер тарландарының қазақтың тәуелсіздігіне оны нығайтуға деген қосқан үлесі. Ал енді мінекей беріге келетін болсақ, жаңа мен айттым, Сұлтан Қожықов осы біздің Қыз Жібек фильмін түсірді. Оның Қыз Жібек фильмінің ішінде гравюраларды, кескіндемелерді барлығын жасаған өзінің бауыры Құлахмет Қожықов. Мінекей сондықтан да Қыз Жібек фильмі Парижге барып фильмді қойған кезде 27 рет 5-ке шыққан екен. Ұрады ғой қолды. Сол қолдырған кезде Париждің көрермендері біздің Қыз Жібек фильмін 27 рет шақырған қолдарын ұрып. Мінекей осындай біздің таланттардың таланты ғана жасай алады. Ал енді бүгін енді біздің бас кейіпкеріміз, бүгінгі шарамыздың бас кейіпкері ол әрине Жандарбек аға. Мен айтар едім, маған дейін көп қырын айтты, елтаңба туралы да барлығын сипаттап өтті біздің баяндамашыларымыз. Менің келіп тұрған қырын осы Абылайдың арманын, Кенесарының өкінішін сарын барлығын осы рәмізге, оның ішінде мемлекеттік елтаңбаға біріктірген, қазақтың 300-ін осы елтаңбаның астына жанына біріктірген, соны символ ретінде кіріктірген мінекей осындай тұлға деп айтқым келіп тұр Жандарбек Мәлібеков ағамыз. Сондықтан оның біздің жерлесіміз екеніне біз әрдайым мақтануымыз керек. Сондықтан бұл үлкен ғаламат өнер. Әлемдегі геральдика тарихында біздің геріміз шаппай, елтаңбамыз шаппай бәйге алатын үлкен бір туынды деп айтуға болады. Оны біздің өзіміздің геріміз болғаннан кейін ғана айтып тұрған жоқпын. Кеше бір осы материалдарды қарап отырып, герб деген сөзге де менің күмәнім бар. Осы герб деген сөз немістің сөзі дейді.
Бирок ойлонуп карап отсам, болсо биздин әрп деген сөзүбүз эмес па? Айналып барып жүргөн эмеске? Онда ойлонуп барасыз, эптешүнө карайды ойдоп ойлойм. Мен энди галым эмесмин. Бирок биздин халкыбыздын лексиконунда дыбыстын графикалык таңбалануун әрп дейт. А әрп дегениңиз таңба, көрдүңүз ба? Сондуктан биздин арабтын ичинде биздин халктын сөзү жүргөн мал деген. Арабтар акшанын мал дейт. Сондуктан сөздүн да көчүп жүрүү мүмкүн. Мики бул жагында галымдар болушукта ойлонуу керек. Сондуктан да мики бул биздин эл таңбабыз. Әнұранымыз, біздің туымыз, бұл біздің нағыз елдігіміздің символы. Сондықтан осы реттен келгенде, біз осындай Жандарбек ағамыздың, оның осы өңірдің тумасы деген әрдайым мақтанамыз. Тағы да бір нәрсені айтқым келеді. Жаңа Жолтай ағамыз айтып кетті, Орал Таңсықбаев деген Қазақтан шыққан үлкен суретші бар, болды. 1904 жылы Ташкент аймағында туып, Ташкентте кеше келді, қазақтың жері болған жер ғой. 1974 жылы Нүксте қайтыс болды. Нүкс қаласында, Қарақалпақтың астанасында. Міне, сол Орал Таңсықбаев бүкіл шығармашылығының үлкен ғұмырын, саналы ғұмырын Өзбекстан территориясында, Өзбекстан республикасына арнаған азамат. Ал сол кім жаңағы Орал Таңсықбаевты өзінің ұлтымен табыстырған Қалқаман мамыр поэмасы, Қалқаман мамыр поэмасына Абай атындағы опера және балет театрында қойылымда Қалқаман мамырдың декорациясын жасады. Сөйтіп өзінің халқына, өзінің ұлтымен рухани жақындаса түсті. Ал енді біздің ағамыздың ұқсастығы да бар. Мінекей, өзбектің жерінде үлкен жоғары білім алып оқыды, мамандық алды, кәсібін меңгерді. Бірақ Орал Таңсықбаевтың ізімен ұқсастығы бар. Тек қана суретшілігі, бойындағы сәулетшілігі емес, жаңағыдай өмір жолында да кәсіби шығармашылық жолында ұқсастық бар. Екеуі де өзбектің жерінде осындай үлкен бір кәсіби толысудан өтті. Сондықтан біз өзбек халқына да рахмет айтып қоюымыз керек осы тұрғыда. Құрметті ағайын. Сондықтан мына биылғы мемлекеттік рәміздеріміздің 30 жылдығы құтты болсын. Ағамыздың мерей жасы тағы да құтты болсын. Енді бағандан бері ағамызға жақсы тілектер, жақсы сый сияпаттар жасалып жатыр. Әрине, оның ішінде өзінің туған жердің төсіне келіп, тәуе төгілген халқына содан асқан үлкен бақыт жоқ қой деп ойлаймын. Сондықтан мына сіздердің аттарыңыздан мына Қаратауда біздің жаңа таңбалы тастарымыз бар неше түрлі. Қаратаудың бойы тұнған тарих. Мен жаңғырған жігіттеріне айтамын, сендер осал болмауға тиіссіңдер. Мына Қаратаудың бойында барлық минерал, витамин, компонент барлығы да бар. Неге? Сондықтан сол компонент біздің азаматтарымызды мықты етіп отырған, таланттардың шоғырын осы жерден шығарып отырған да сол. Тағы да айтады, біздің мемлекеттік рәміздердің қатарында конституция жоқ, конституция негізгі ата заңымыз. Бірақ оны да қабылдауға кезінде атсалысқан топтың ішінде соны басқарған азаматтардың бірі біздің жерлесіміз Сұлтан Сартай. Неге? Оны да ұмытпауымыз керек. Сондықтан мемлекеттік рәміздер ол біздің ең басты атрибуттарымыз. Ал енді осы елтаңбаның авторы жерлесіміз Жандарбек ағамызға осы Қаратаудың сілемдерінің бір ою таңбалары салынған мына қазақтың өзі киіз үйінен мына несіне киізінен басылған жақсы бір шығармашылық дүниені табыстағымыз келіп тұр. Өзіміздің жергілікті суретші Өркен Мауытова еді. Ұлмекен Мауытова. Сол біздің апайымыздың жасаған дүниесі осыны сіздердің аттарыңызда мен арнайы тапсырайын. Құрметті ағайын, олай болса баршаларыңызға рахмет. Мына біздің таланттар шоғыры ешқашан толастамасын. Еліміз аман болсын, тәуелсіздігіміз мәңгі болсын. Рахмет. Көмек жағына, көмек жағына. Так. Шүреміз. Так. Бір, екі. Ай, айғап кет. Чо? Рахмет. Атты мына баладан басқа бір өзің кезіндер мына шапан кигізді мына бір қанша ке өзіңізде тигіз келіп ха так қой мына жерде мешек бермеңдер ағай шапан жақ так бәрекелді ал шекерің десе тұмары ама гертте осы ал шекерінің аты тұлпары тұр гертте ал енді атқа мінесіздер осы ат мынаға тұрады қазендіде сауатты міне ма қазендіде міне ма жетем ма